Әлхамдулилла, уассалату уассаламу аля расулилла. Тәжвид Құран сабағына қарай жалғастырамыз. Әл-Фәджр сүресінің Құдай қаласа 17-ші аятынан бастап соңына дейін оқитын боламыз. Бірінші оқып шығайық, кейін тәжвид бойынша талдайтын боламыз иншаалла. Әузу биллахи минаш шайтанир раджим. بسم الله الرحمن الرحيم كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون تراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وَأَنَّى لَهُ الذِّكْرَى يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ يَا أَيَّتُهَا النَّفْسُ الْمُطْمَئِنَّةُ ارْجِعِي إِلَى رَبِّكِ بك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم. Енді тәжвид бойынша талдайтын болсақ, كلا бұл жерде كلا дегенде мәт бар, мәт табиғи екі харекет мөлшер тозамыз. Мынау сот белгісі, яғни сыйл деген, бұл тоқтасақ болады, бірақ тоқтамай ары қарай жалғастырып кету абзал болып есептеледі. Яғни кәлла бәлла тукримун әл-йетим деп оқып кетсек болады. Енді тоқтасақ та болады. Ары қарай бәлла, бұл жерде бәл деген сукун ләм болып тұр. Екінші ләм бұл харакатта, яғни екі егізі тек қана ләмге ғана қатысты емес, жалпы қандай да бір әріп, екі бірдей әріп кездессе, біріншісі сукунды болып, екіншісі харакатты болса, ондай кезде екеуін бір-біріне қосып, идғом қылып, шәддәлі қылып оқу уәжіп болады міндетті түрде. Яғни бөлек қылып айта алмаймыз, мысалы. Бәл ла деп айту қате. Бәл ла тукримун әл-йетим деп. Сондықтан міндетті түрде бір-бірін қосамыз. Сол үшін мына келесі ләмнің үстіне шәдді беріп қойған. Бәлла деп айтамыз. Бәлла әрине идғом жасалған менде, бірақ ғұнда болмайды. Бәлла дегенде лә мәт табиғи. Тукримун әл-йетим, бұл жерде тук дегенде кәф, кәфтің бойында һәм сифаты бар. Яғни сукунды болған кезде біз кәфтің демін шығарамыз. Яғни тук, тук деп дем жалғасады. Тукримунел, му дегенде мәт табиғи. Тукримунел ләм оқылады, яғни хамза басылы оқылмай қалады. Ләм сукунды, бойында бәйния сипаты бар, ота деңгейде дыбысын ұстаймыз. Тукримунел ятим, ятим дегенде ти, ятим деп тоқтайтын болсақ бұл жерде, мем сукунды болады, сукун арит береміз үстіне. Онда
мына я әрпі мәт табиғи. Негізі әсілде мәт табиғи ғой, бірақ тоқтаған жағдайда мына жерде мимнің үстіне сукун арид пайда болып, мәт әрпінен кейін сукун арид келетін болса, онда бұл мәт әрпі мәт арид болады. 2 4 6 харакат мүшеде созу керек. Созуға болады. Ал егер де тоқтамай арға жалғастыратын болсақ, ятима деп, онда мына жерде сукун жоқ болғандықтан мына мәт әрпі мәт табиғи болып екі харакат мүшеде созылады жалғастырған жағдайда. Ятима ва ла тахаддуна деп арға жалғастырамыз. Келесі аят ва ла тахаддуна. Бұл жерде ва ла дегенде мәт табиғи екі харакат мүшеде созылады. Тахаддуна. Таха дегеннен кейін мәт тұр. Мәт әрпі тұр. Және де мәт әрпінен кейінгі әріп шәддәл болып кеп тұр. Дот шәддәлі. Және де барлығы бір сөзде. Ондай кезде бұл мәт әрпі мәт ләзим болады. Алты харакат мөлшерде созу вәжіп. Алты харакат мөлшерде созу. Жалпы мәт әрпінен кейін мәт жаңа сукун ләзім келсе. Бұл жерде сукун ләзім бар. Яғни шәддәнің ішін ашып қарайтын болсақ, бірінші дот сукун болып тұр, екінші дот дамал болып тұр. Сондықтан бұл жерде мәт әрпінен кейін сукун ләзім келгендіктен, бұл жердегі мәт мәт ләзім болып алты харакат мөлшерде созылады. Тахаддуна. Дуна дегенде мәт табиғи екі харакат мөлшерде созылады. Әлі мәт табиғи екі харакат мөлшерде созылады. Туамил, туа мәт табиғи. Туамил. Ләмді ұстаймыз. Кішкене орташа деңгейде ұстаймыз. Өйткені бәйния сипаты бар. Туамил мискин. Мис дегенде син рахава сипаты бар. Дыбысын ұзаққа ұстаймыз. Мискин. Кин тоқтаған кезде нун сукунды болады. Яғни сукун арид береміз. Тоқтаған кезде мискини деп тоқтамаймыз. Касра оқылмай қалады тоқтаған кезде. Мискин. Оның алдында келіп тұрған мәд әрпі тоқтаған себепті, яғни мәт сукун арид пайда болған себепті мына жердегі мәт мәт арид болады. 2 4 6 харакат мөлшерде созуға болады. Ал егер арға жалғастыратын болсақ, мискини ва такулуна деп. Онда мынау я мәд әрпі мәт табиғи болып екі харакат мүшеде созылады. Ары қарай ва тәкулуна тураса. Ва тә мына хамза қатығи тә деп айтамыз. Тәкулуна. Кулуна дегенде вау мәт әрпі, яғни мәт табиғи екі харакат мүшеде созамыз. Тәкулуна тураса. Тураса. Тура дегенде мәт табиғи екі харакат мүшеде созылады. Сә. Тура сә. Сақау. Сықырып салмаймыз. Тура сә емес. Тура сә. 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 Сықырмай шығады. Әкләм. Әкләләммә. Әк. Ә. Әк. Кәф сукунды болған кезде хәм сипаты. Су сипаты сукунды болған кезде әсіресе күштірек көрінеді. Әк. Яғни дем шығарамыз. Әкләм. Әкләләммә. Әклән ғой негізі әсілінде. Әклән, бірақ тануин ләм әрпіне жолыққандықтан идғом қылынады. Яғни ғұннасыз идғом қылынады. Әкләләммә. Идғом қылып шәддәмен оқимыз. Бірақ ғұннасыз, ғұнна жоқ. Әкләләм. Әклән деп айтпаймыз. Әкләләммә. Ал шәддәлі мен болған кезде, ол кезде ғұннаның ең күшті деңгейі болады. Әкләләммә. Сондықтан тоқтаған кезде ләммә деп тоқтаймыз. Яғни мәт айуат болады. Негізі тануин ол фатхалы тануин. Фатхалы тануин тұсынан тоқтайтын болсақ, ондай әлиф жалғанып тұрады өзі. Сол кезде фатханы, яғни тануин түсіреміз, сол кезде не мәт айуат болып екі харакат мөлшері созылады. Ләммә. Енді бұл жерде ескеретін нәрсе, мим жаңағыдай шәддәлі мим ғұннасы күшті болады дедік. Енді одан кейін келіп тұрған мәд әрпі ғұннасыз шығу керек. Ләммә мә деп ғұнна жалғасып кетпеу керек. Ләммә мә ә деген кезде ғұннасыз шығады.
Осыған мән беру керек. Ары қарай. Ватухиббунал. Ватухиббу мәттабиғи. Екі харакат мөлшерді созамыз. Ватухиббунал. Мына жерде бәйния сипаты бар. Дыбысын орта деңгейде ұстаймыз. Ватухиббунал мәлі. Мә дегенде мәттабиғи. Екі харакат мөлшерді созылады. Хуббан. Тануин келіп тұр. Джим әріпіне жолыққандықтан бұл жерде ихфа қылынады. Ихфа әріпінің біреуіне жолығып тұр. Сол себепті тануинді джимнің шығатын махражына жасырамыз. Джимнің махражы тіл мен таңдайдың ортасына шығады. Тілдің ортасы мен таңдайдың ортасына шығады. Әж. Енді сол жерге біз тілімізді икем деп тұрып, нунды дыбыстауға тырысамыз. Ән. Хуббан. Сонда жамма. Неге мим шаддар болған кезде ғоннасы күшті болады. Жамма. Дәл солай, нәжидегі сияқты. Жамма тоқтаған кезде мәт айуат болып созылады. Ал егерде тоқтамай арға жағастыратын болсақ, жамманкалла. Ол кезде тануин, фатхал тануин. Ихфа қылынады. Кафтың махражына шығатын жеріне жасырылып тұрсалады. Жамманкалла деп. Мына жерде солай. Мен айтуға ұмытып кеттім жаңа. Ләмма дегенде солай. Тоқтағанда мәт айуат болады, екі харакат мөлшерді созамыз. Ал егер тоқтамайтын болсақ, ләммәу ва тухиббуна. Яғни, фатхал тануин идғам әрпінің ішіне кіріп кетеді. Яғни, ваудың әрпінің ішіне кіргізіліп, шаддамен, ғуннамен оқылады. Ләммәу ва тухиббунал мәла хуббан жамма деп. Түсінікті? Нәжде солай, жамман кәлла деп. Ихфа қылып дыбыстаймыз, жағастыратын болсақ. Ал тоқтасақ, жаңа айтқанымыздай, мәт айуатпен тоқтаймыз, екі харакат мөлшерде созып. Ары қарай, келесі аят. Кәлла, иза, кәлла, мәт келіп тұр, мәт әрпі. Келесі сөздің басы хамзамен келіп тұр. Ол кезде мәт мунфасил болады. 2-4-6 харакат мөлшерде созамыз. Қараңыз, енді 2-4-6 харакат мөлшерді созамыз. Ары қарай келесі. Иза дегенде мәт табиғи. 2 харакат мөлшерді созады. Дүккәтіл арду. Дүккәтіл. Дүккәтіл. Ләмға тоқталамыз. Бәйния сипаты бар. Орта деңгейде дыбысын ұстаймыз. Дүккәтіл арду. Нәйізде роны қараңыз. Ро, дот. Арду деген сөз жалпы негізі күрделі. Бір дұрыс дыбыстай білу керек. Мен де сол дұрыс дыбыстауға тырысып сіздерге түсіндірейін. Әл-әр-ду. Жалпы, ро бәйния сипаты бар бойында. Сосын, инхираф сипаты бар, бәйния сипаты бар, такрар сипаты бар. Жалпы, енді бізге көбінесе айтатымыз, бәйния сипатын көп айтамыз, ескереміз. Өйткені, роны ұстаған кезде дыбысын орта деңгейде ұстаймыз. Әр демейміз, де білесіз. Әр-ду. Такрир сипаты бар, яғни біз роны қайталаған кезде де рұқсат ететін деңгейде қайталаймыз, яғни арр деп айту қате. Арр роның махражында тұратын болсақ, роның махражында тілдің ұшында саңылау қалдырамыз, сол саңылаудан дыбыс шығып тұру арқылы ро өзінің махражынан тайып кетпейді, өз махражында бекем тұрады сол кезде. Арр деп рон ұстаймыз, бәйния сипатын шығарамыз, дыбысын орта деңгейде ұстаймыз да, арду, ары қарай жалғастыра, дотты дыбыстап кетеміз. Арду, ду, доттың махражы енді күрделі, оның иституаля сипаты бар екенін ұмытпауымыз керек, оның итбақ сипаты бар екенін, оның истиғля екенін де ұмытпауымыз керек. Енді солардың барлығын шығарып, арду, ду деп дыбыстауға тұрсымыз керек. Әл-арду дәккен дегенде қараңыз. Дәккен
фатхалы тануин келіп тұр. Одан кейін дәл әріп келіп тұр. Дәл әріпі ихфа әріптердің бірі. Демек, хамз анау жаңағы фатхалы тануинді біз дәл әріпінің махражына жасырып, ихфа қылып оқимыз. Ғуннамен. Дәкке, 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 дәкке. Дәлдің шығатын жер қай жер? Тілдің ұшы үстіңгі күрек түстің түбіне тиіп арқылы шығады. Дә, дә, дә. Енді осы жерге біз тілімізді сол дәлдің махражына қарай екем деп тұрып, нунды дыбыстауға тырысамыз. Дәкке, дәкке. Түсінікті? Дәкке деп тоқтаймыз, тоқтаған кезде. Дәкке. Мәт айуат болады. Екі харакат мөлшерді созады. Дәкке. Енді тоқтамасақ егер де, онда дәккен деп оқып кетеміз, иә? Келесі сөзбен байланыстырып, келесі аятпен. Ал келесі аятты қарайтын болсақ, вау отыр. Демек, идғом әріптерінің біреуі тұр. Демек, біз тануинді сол вау әріп махражына кіргіземіз, кіргізіп оқимыз идғом қылып. Дәкке уәже, дәкке уәже деп оқимыз. Сонда идғом қылып, ғұннамен оқимыз. Дәкке уәжәә раббуке. Уәжәә. Жә. Нәзі, мәт кеп тұр, сосын хамза кеп тұр. Екеуі бір сөзде. Демек, мұттасил болады. Мәт мұттасил. 4-5 харакат мөлшерде созу уәжіп. Уәжәә раббуке. Деп оқиды екеміз. Раббуке. Раббуке. Ешқандай мәт жоқ, созмайды. Уәжәә раббуке вәл мәләку. Вәл дегенде, бәйния сипаты бар, дыбысын орта деңгейде ұстаймыз. Вәл мәләку соффен, соффе, соффен дегенде, со, жуан әріп, білесіздер. Соффен, ән, тануин, со әріпіне жолып тұр. Иқфа әріптерінің біріне жолып тұр. Демек, біз тануинді соттың махражына жасырамыз. Соффен, соффе, бірақ иқфа қылынған кезінде жуан иқфа қылынады. Өйткені жуан әріпке жауапты ғой. Соффе, соффе деп айтмайды. Соффен, соффе. Түсінікті? Жуан қылып иқфа қыламыз. Сонымен қатар иқфа қылған кезде ғұннада жалғасады. Соффен, соффе. Тоқтаған кезде соффе деп тоқтаймыз. Мәт айуат. Екі харакат мөлшерде созып тоқтаймыз. Ал тоқтамасақ, соффен тануин дұр, ол вау әріпінің ішіне кіргізіледі. Вау идғом әріпінің ішіне кіргізіледі. Демек, идғом қылынады. Соффе уәжі уәжі деп оқиымыз. Соффе уәжі әяуме идім би жәхеннем. Сұнықты? Арғарай. Уәжі ә. Нәйізде? Уәжі дегенде, ана әліф оқылмайтын мүлдем. Ондай домалақ белгімен келген кішкентай домалақ белгі. Бұл әліфке мүлдем назар салмаймыз. Демек, уәжі, одан кейін я әріпі келіп тұр, мәд әріпі. Демек, мәд әріпі келіп тұр, одан кейін хамза келіп тұр. Және де екеуі мәд әріп пен хамза екеуі бір сөзде келіп тұр. Демек, бұл жерде мәд муттасил болады. 4-5 харакат мөлшерде созамыз. Уәжі ә. Яума идим, яума идин. Яума идин. Тануин. Бұл жерде. Яуға тоқтайық бірінші. Вау, фатха, алды фатхалы өзі сукунды болған вау, ол лин әрпі өсіп келеді. Лин жұмсақ дыбыстаймыз. Сонымен қатар рахауа сипаты бар. Дыбысын ұзаққа ұстаймыз. Яума идин. Түсінікті? Яума и. Яума идин. И деп хамзан дыбыстауын ұмытпаймыз. Яума идин. Идин дегенде тануин келіп тұр мына жерде. Ин тануини. Мына жақта келесі сөзде бә келіп тұр. Бә әрпі келіп тұр міне. Мына бә әрпі. Демек біз тануинді бә әрпіне жолыққан кезде тануинді біз мимге айналдырып оқимыз. Мимге айналдырып ғұннамен оқимыз. Яума идим би жаһаннам. Бұны иқлап ережесі дейді. Не сондықтан да тануин мимге айналатындығын көрсету үшін кішкентай мим беріп қойған мына жерде мим әрпін. Түсінікті? Яума идим би жаһаннам. Иқлап ережесі орын алады. Идғом ғұннамен оқимыз. Би жаһаннам.
мына жерде нун шаддалы болып тұр. Ғұннасы әкмәл деңгейде болады, яғни ең жоғары деңгейде ғұннасын шығарамыз. Би жаһаннам деп оқып кетуге де болады. Би жаһаннам яума изи тазаккар деп. Мынау джим белгісі, жалпы тоқтау белгісі. Ол тоқтасаңыз да болады, тоқтамасаңыз да болады. Екеуі де рұқсат деген сөз. Неге тоқтайтын болсақ, би жаһаннам деп мимді сукунды қып тоқтаймыз. Жақсы. Ары қарай. Яума изи тазаккар. Яу дегенде вау алды фатхалы өз сукунды лин әрпі болып тұр. Бұл вау. Лин әрпі жұмсағы оқиымыз. Сонымен қатар рахава сипат бар, дыбысын ұзақ қастаймыз. Яума изи, яума изи, яума и. Хамзан дыбыстауды ұмытпаймыз. Яума изи, ятазаккар. Мәжде, яума изин, ин келіп тұр тануин, сосын я әрпі келіп тұр. Демек, тануинді, ин деген тануинді біз я әрпінің махражына ішіне кіргізіп, идғом қылып оқиымыз. Яума изин, изин, деп көріңіз, изин деп оқымаймыз. Изин, ятазаккарул, ятазаккарул. Ләм, орта деңгейде дыбыс ұсталынады. Ятазаккарул инсану. И. Ин. Әзде сукун нун. Инсануға негізінде. Бірақ нун син әрпіне жолып тұрғандықтан бұл жерде ихфа қылынады. Нунды синнің махражына жасырамыз. Инсану. И. Инсану. Сә дегенде мәт табиғи екі қаракат мөлшерді созамыз. Уәнә нун шәддәлі болып тұр. Бұл ғұннасы ең күшті деңгейде болады. Уәнә нә дегенде мәт табиғи екі қаракат мөлшерді созамыз. Уәнә ләху зикра. Ләху зәл. Ләху деп шәдді болады. Және де зәл ысқырып шықпайды. Ләху зикра емес. Зик, зикра. Зик, кәф тоқтаған кезде сукунды болып, һәм сифат бар бойында. Яғни тоқтаған кезде сукунды болған кезде дем шығады. Зик, зикра деп айтамыз. Зикра. Мына жерде мәт, мәт табиғи болады. Зикра. Тоқтасақ та тоқтамасақ та мәт табиғи болады. Ары қарай келесі аятқа тоқталатын болсақ. Яқулу. Яқулу я лейтани. Мына жерде яқу дегенде вау мәт табиғи екі қаракат мөлшерді созамыз. Я лейтани, я мәт табиғи, лейтани, лей дегенде я алды фатхалы өз сукунды болып тұрған я, бұл лин әрпі болады, жұмсақ оқылады, сонымен қатар рахава сипат бар бойында. Я лейтани, лейтани деп, яғни яны ұстаймыз дыбысын. Лейтани, ни деген мәт табиғи екі қаракат мөлшерді созылады. Қаддамту, қаддамту. Мим, қаддам. Мимдің дыбысын бір қаракат мөлшерді ұстаймыз. Қаддамту. Яғни бұның бойында бәйния сипат бар. Дыбысын орта деңгейде ұстаймыз. Қаддамту ли хаяти. Ли хая деген кезде я мәт табиғи. Ти дегенде де мәт табиғи екі қаракат мөлшерді созылады. Ли хаяти. Жалпы тоқтасақ та тоқтамасақ та да мәт табиғи болып оқылады. Фәйәума изиллә. Фәйәума изиллә. Фәйәу, вау, лин әрпі, рахава сипат бар бойында. И. Фәйәума и. Изин. И дегенде хамзанды ұстауды ұмытпаймыз. Изин ғой дейді әсілінде ин, тануин болып тұр. Бірақ ләм әрпіне жолыққандықтан да жерде ләм тұр ғой. Не істейміз? Ләм әрпінің ішіне кіргізіп жібереміз. Яғни тануинді ләмға кіргіземіз, идғом қыламыз. Бірақ ғұннасыз. Фәйәума изиллә. Изиллә деп оқылады. Сол себепті ләмнің үстіне шәдде беріп қойған.
шәддәл болып оқылатындығын білдіру үшін. Лә деген кезде мәт табиғи екі харакат мөлшерін созамыз. Юаззибу, юаззибу. Зәл сықырмай шығады. Юаззибу емес, юаззибу деп айту қате. Юаззибу. Азабаху, азамат табиғи екі харакат мөлшерін созамыз. Азабаху, мына жерде кішкентай вау келіп тұр. Яғни мәтсила. Бұл мәтсиланың қайсысы болады? Мәтсила кубра болады. Өйткені, мына ха жұрнағынан кейін келесі сөздің басы хамзамен басталғандықтан, бұл жерде хадан кейінгі мәт, мәтсила кубра, яғни үлкен жаңағыдай мәтсила болады. Ол 4-5 харакатпен жерде созылады. Сондықтан үстінен де елексіз қойған екіден артық созылатынын білдіру үшін. Азабаху ахад, ахад деп айтамыз. Тоқтағанда дәлдің үстіне сукун пайда болады, сукун арид. Сондықтан бұл дәл сукунды болған кезде қалқалау болып дірілдейді. Ахад, ахад. Егер біз тоқтамайға жалғастыратын болсақ, ахаду вала юсеку деп оқылады. Ахадун тануин вау әрпінің мағынасы ішіне кіргізіліп, идғом қылып ғуннамен оқылады. Ахаду вала юсеку деп. Жақсы. Вала дегенде мәт табиғи, юсеку, ю мәт табиғи екі харакат мөлшерінде созылады. Юсеку. Васақаху, васа мәт табиғи екі созылады. Сақ, васақаху ахад. Мына жерде мәтсила кубра келіп тұр. Мәтсила кубра. Яғни ха жұрнағынан кейін келесі сөздің басы немен келсе, хамзамен келетін болса, онда мәтсила кубра болады. 4-5 харакат мөлшерде созамыз. Васақаху ахад. Тоқтаған кезде ахад деп сукунмен тоқтаймыз. Сукунмен тоқтағандықтан бұл дәл қалқалау болады. Қалқаланың қай түрі? Кубра болады. Өйткені сөйлемнің соңында, яғни аяттың соңында келіп тұр. Айтқанда демнің соңында келіп тұр. Сіз деміңізді сол қалқамен аяқтап атсыз. Одан кейін қайтадан жаңадан дем алайын деп отқан болсаңыз, онда бұл қалқала сөз соңындағы, сөйлемнің соңындағы қалқала кубра болады. Үлкен қалқала, дірілі күштірек болады. Ахад. Ал егер тоқтамайтын болсақ, Ахаду я айятухан нафс. Яғни идғом жасаймыз. Тануинді я әрпінің ішіне кіргізіп, идғоммен ғұнналық қылып оқимыз. Идғом қылып ғұнналық оқимыз. Ахаду я, ахаду қанша ғұнна бар? Ахаду я. Бірақ уже ахаду я я айтар кезде, мына ахадуин я дейсіз ғой, ол кезде ғұнна шығады. Ахадуин я деп жалғаспайды. Ахадуин я, я деген кезде ғұнна шығады. Я айятухан нафсу. Я айятуха. Бұл бір сөз. Негіз бір сөз сияқты көріп тұр ғой. Бұл негіз екі сөз. Мына я деген бөлек сөз, айятуха деген бөлек сөз негіз. Сондықтан бұл жердегі мәт, былай қарасаңыз мәт муттасилға ұқсайды, өйткені мәд әрпінен кейін келіп тұрған хамза екеуі бір сөзі сияқты. Жаңа мен айтқандай, екеуі екі бөлек сөз. Екеуі екі бөлек сөз. Сондықтан бұл мәт муттасил емес, мәт мунфасил болады. 2, 4, 6 харакат мөлшерде созуға болады. Яғни мәт муттасил деп тек қана 4-5-ке ғана созып, 2-мен созған адамдарды қате оқушысын деп айту дұрыс болып есептелмейді. Сондықтан бұл мәт мунфасил. Я, я айятуха деп айтқансаңыз ештеңе етпейді. Яғни рұқсат. Я айятуха, я ай а, айятуха. Айзе негіз мәт бар, табиғи. Бірақ келесі сөз сукумен басталып тұрғандықтан, яғни шәддемен басталып тұрғандықтан, бұл мәт оқылмай қалады. Айятухан деп кіреміз бірден. Но мәт оқылмай қалады, хамза васл оқылмай қалады, ләм шәмсия оқылмай қалады. Я, я, айятухан нафсул, нафсул. Нәф дегенде фәнің бойында хәмс және де рахава сипаттар бар. Демді де
дыбысты да ұзаққа созамыз. Нәфсул мұтома инне. Нәфсул. Нәф. Ф, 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 ф дегенде. Фыда дыбысты жалғасы отыр, әмді дыбысты демді жалғасы отыр. Нәфсул мұтома инне. Мұто. Нәфсул дегенде ләм дыбысын орта деңгейде ұстаймыз. Нәфсул мұто. То. Қалқала. Қалқала суғыра. Өйткені сөз ортасында келіп тұр. Мұто мә инне. Мә инне. Хамзан дыбыстауын ұмытпаймыз. Инне. Нун шәддәлі болып тұр. Ғұннасын әкмәл, яғни ең кемел деңгейде дыбысын, ғұннаның дыбысын ұзаққа ұстаймыз. Мұто мә инне. Не деп сукунды, тәмәр бөтәмен ятып тұр ғой. Тәмәр бөтәнің үстіне сукун қойылатын болса, онда сукунды хә болады. Мұтома инне деп сукунды хәмен тоқтаймыз. Ал егер де арғай жағастыратын болсақ, я айятухан нафсул мұтома инне турджи'и илә рабб. Бики радиятам мардия. Бұл жерде арға жалғастырсақ, мұтма инна тур деп кіреді. Көрдіңіз ба? Ұраға кіргіземіз бірден. Мұтма инна тур джи'и деп. Солай жалғастырамыз. Ал енді келесі аятты талайық. Біз жалғастыру оқыған кезде мұтма инна тур джи'и деп оқитындығын түсіндік. Яғни роны бәрі жуан оқимыз, алды үйткен домалы болып кеп тұр. Мұтома инна тур джи'и. Ро жуан оқылады. Енді сөздің басынан оқитын болса ше, осы жерден. Ир джи'и деп. Ол кезде қалай оқимыз? Ол кезде касра береміз бұл жерге. Неге касра береміз? Хамза уасылдан кейін ләм әрпі келмесе, ләм әрпінен басқа әріп келетін болса, онда үшінші әріпке қарап харакат береміз. Үшінші әріптің харакат қандай? Джимнің касра болып тұр ма, онда хамза уасылға да касра береміз. Егер де фатха болса, джим, онда бұған да бәрібір касра береміз. Яғни фатхаға фатха беру деген жоқ. Егер де үшінші әріп дамма болса, онда дамма береміз. Түсінікті? Бұл ереже түсінікті ғой. Енді осы тұста біз роны жіңішке оқимыз ба, жоқ әлде жуанға оқимыз ба? Ир-джи'и дегенде, ир-джи'и ма, жоқ әлде ир-джи'и деп оқимыз ба? Жалпы негізі ереже бойынша ро сукунды болып, алды касра болатын болса, онда ро жіңішке оқылу керек. Бірақ мына жерде ол жіңішке касра болса дегенде, касра негізгі касра болса, яғни өзгермейтін тұрақты касра болса. Ал мына жерде тұрақты касра емес қой. Бұл жерде касра бұл сол сөйлемнің басынан оқыған кезде ғана пайда болатын хамза уасылдың үстіне, хамза уасылдың астынан келетін хамза касра болып есептеледі. Бұл яғни тұрақсыз. Ал егер де сіз сөйлемнің басынан емес, алдындағы сөйлеммен байланыстырып, алдындағы аятпен байланыстырып оқыған жағдайда хамза уасыл оқымай қалған себепті жоқ болып кететін болса, ол касра, онда ол касраны тұрақсыз касра деп атайды. Тұрақсыз касра. Сол себепті тұрақсыз касра келетін болса, егер де роның алдынан, сукун роның алдынан, онда ол ро жуан оқылады деген ереже бар. Міне сол ережеге сәйкес біз бұл жердегі роны жуан оқимыз. Ир-джи'и деп оқылады. Джи'и. Енді ро сукунды болған кезде әсіресе бәйния сипаты бар, дыбысын орта деңгейде ұстаймыз. Джи'и дегенде я мәдәріп келіп тұр. Я мәдәріп келіп тұр. Енді келесі сөздің басы хамзамен басталып тұр. Демек мына жерде біз екі сөзде болғандықтан бұл жердегі я мәдәріпін мәт мунфасил қылып 2 4 6 харакат мөлшерде созуға болады. Илә деген кезде мәт табиғи 2 харакат мөлшерде созамыз. Раббики радиятан. Ра дегенде мәт табиғи диятан. Тануин келіп тұр несі? Ән. Бірақ келесі әріп мим әріпі келіп тұр, яғни ғұн идғом әріптерінің біреуі. Сол себепті тануинді мимнің ішіне кіргізіп ғұналы идғом қылып оқимыз, яғни ғұнамен бірге оқимыз. Радиятам мардия. Мардия. Түсінікті? Сол себепті идғом қылатындығын білдіру үшін мимнің үстіне мындай шәддә қойып қойған мынау тануин, сол мимнің ішіне кіретіндігін білдіру үшін. Мәру ра сукунды болып тұр. Демек
Және де алды фатқалы ро жуан оқылады. Сонымен қатар ро сукунды бәйния сипаты бар. Орта деңгейде дыбысын ұстаймыз. Мәу, мәу, дыйя, дый, дот. Касырал болғанда да жуан оқылады. Яғни өте күшті жуан оқылады. Дый, дый. Мысалы, қоф, ғойн, хо әріптері касырал болған кезде олай қой, хой, ғой деп оқылмайды ешқашанда. Яғни қи, ғи, хи деп жіңішкерекке жақын болып оқылады. Ал дот, сот, то, во әріптері болса, бұл әріптердің бойында итбақ деген сифат болған себепті, бұл әріптер әл-хуруфул мутбақа деген әріптердің қатарына жатқандықтан дот кәсрал болған кезде де жуан оқылады. Дый. Мәрдыйя деп оқимыз. Дый. Енді я бұл жерде шәттел отыр. Мәрдыйя. Тоқтасақ, тәмәр бутаның үстіне сукун қойғандықтан бұл тәмәр бута сукунды хә болып оқылады тоқтаған кезде. Мәрдыйя. Ал егер тоқтамайтын болсақ, мәрдыйятан фадхули. Онда мәрдыйятан тануин, фатхал тануин фә әріпіне жолып тұр. Яғни ихфа әріптерінің біреуі. Сол себепті біз тануинді фә әріпінің шығатын жеріне жасырып, ғұннамен оқимыз. Мәрдыйятан фәдхули. Түсінікті? Фәді. Бұл жерде хамза басылып оқылмай қалады. Фәді деп бірден дәлмен байланысады. Фәді. Дәл сукунды болып тұр, қалқала. Сөйлемнің ортасында, сөздің ортасында болғандықтан қалқала суғра, яғни кішкентай қалқала болады. Дыбысын қатты тебетпейміз. Фәдхули, фәдхули, ху-ху, фәдхули. Ли деген кезде мәт табиғи екі қаракат мөлшерде созылады. Фи мәт табиғи. Иба ди, иба мәт табиғи, ди мәт табиғи. Фи ибади барлығы мәт табиғи. Екі қаракат мөлшерде созамыз. Бұл ибади деп тоқтасақ та да, тоқтамай арға жалғастыратын болсақ та да, сол мәт табиғи болып қала береді. Соңғы аят вадхули. Вад жаңа айтқанымыздай дәл сукунды болған кезде қалқала болады, қалқала суғыра, кішкентай қалқала. Хули вадхули. Ләмнен кейін кеп тұрған я әрпі мәт табиғи. Екі қаракат мөлшерде созамыз. Жәннәти. Жәннун шәддәл болып тұр, яғни ғұннасы әкмәл, ең кемел деңгейде ғұннасы күшті шығарамыз. Жәннәти. Ти деген кезде мәт табиғи. Екі қаракат мөлшерде созылады. Бұл тоқтасақ та да, тоқтамай арға жалғастыратын болсақ та да дәл солай. Жәннәти бисмиллахир рахманир рахим деп келесі сөзбен байланыстырсақ та да, бұл я мәт табиғи болып екі қаракат мөлшерде созылады. Міне осымен біздің фәжр сүресін тәжвид бойынша талдау аяқталды. Ва ахиру дауана әлхамдулиллахи раббил аламин. Ахбабтука аллахум махабба дуа али واحببت محراب